Сәлем балалар, сендермен қайтан химик Аблайхан. Бүгінгі сабақта біз мольдік масса туралы сөйлесеміз. Алдымен мольдік масса не үшін қажет деген сұраққа жауап беріп көрейік. Мольдік массаны сіздер Менделеев кестесі арқылы есептеп шықсаңыздар болады. Егер де жай ғана атом болатын болса, онда Менделеев кестесінен сол атомның атомдық массасын ала саламыз. Ал егер де бізде молекула болатын болса, онда сол молекуланың ішіне кіретін барлық атомдарды ескере отырып, олардың атомдық массаларының қосындысын аламыз. Бірақ та мольдік масса не үшін қажет? Мольдік масса арқылы біз әртүрлі химиялық есептеулерді жүргізе аламыз. Ал химиялық есептеу дегеніміз көп жағдайда химиялық реакциямен тығыз байланысты болып келеді. Мысалға судың синтезделу реакциясын қарастырып көрелік. Судың синтезі үшін бізге сутек және оттек молекулары қажет болады. Реакция нәтижесінде бізде H2O деген затымыз пайда болады. Теңестіру кезінде мен 2, 1 және 2 деген коэффициенттерді қолданғанымызды байқаған шығарсыздар. Ал енді осы коэффициенттерді ескере отырып, реакцияға дейін қатысып жатқан заттардың массаларын есептейік. Реагенттердің қатарында бізде сутек молекуласы бар. Сутек молекуласы 2 сутек атомынан тұрады. Менделеев кестесіне қарайтын болсақ, бір сутек атомының массасы 1-ге тең. Олай болса, сутек молекуласының массасы 2-ге тең болады. Ал Менделеев кестесінде оттектің массасы 16-ға тең. Бірақ та оттек молекуласының ішіне 2 оттек атомы кіреді. Олай болса, 16-ны 2-ге көбейту арқылы біз 32 деген санды аламыз. Сонда, реакцияға қатысатын сутектің және оттектің массаларын есептеп шықтық. Енді біз алдында тұрған коэффициенттерді ескеруіміз қажет. Егер де бір сутек молекуласының массасы 2-ге тең болатын болса, олай болса реакцияға бізге 2 сутектің молекуласы қажет болады. Нақтылап айтатын болсақ, 2-ні 2-ге көбейтуіміз қажет. Сонда 4 деген массамыз шығады. Ары қарай. Оттектің алдында 1 деген коэффициент тұр, біз ол коэффициентті қоймаймыз. Егер де молекуланың немесе әртүрлі қосылыстың алдында реакцияда сан қойылмаса, оны 1 деп қабылдауларыңыз қажет. Олай болса, 32-ні 1-ге көбейтеміз, оттектің массасы 32-ге тең болады. Сонда, стандартты судың синтезі кезінде бізде сутек пен оттектің массалық қатынастары 4:32 болыпты. Егер қысқартуды қолданатын болсақ, онда сутек пен оттектің қатынастары 1:8 болуы қажет. Мінекей, осындай жағдайларда біз мольдік массаны қолданамыз. Барлықтарыңыз түсінген шығарсыздар. Реакцияда мольдік массаны қолданудың негізгі себебі бастапқы заттардың әрекеттесу массаларының қатынастарын анықтау. Себебі егер де біз осы массаларды алып тастайтын болсақ, тек қана реакцияға қарайтын болсақ, онда реакцияда 2:1 деген қатынас бар. Бірақ ол массаға қатысы жоқ, ол тек қана молекулалар санын көрсетеді. Былай қараған кезде, әрбір оттектің молекуласына 2 сутектің молекуласы сай келеді. Сонда сутектің молекулалар көп сияқты көрінеді. Бірақ сутек молекуласының массасы өте аз екенін ескеретін болсақ, массалық қатынастары 1:8 болады. Нақтылап айтқан кезде, оттектің массасы сутектің массасынан 8 есе көп болуы қажет. Мінекей, осы қатынасты біз есептерде қолдансақ болады. Мысалға осындай есепті қарастырып көрейік. Ол есепте сутектің массасы 8 граммға тең болсын. Сонда оттектің массасы сутектің массасына қарағанда 8 есе көп болуы қажет. Мінекей, осындай қарапайым есептеу арқылы біздің оттегіміздің массасы 64-ке тең екенін анықтадық. Енді тағы бір сұраққа жауап беріп көрейік. Егер де реакцияны жасау үшін мен 1:8 емес, басқа қатынасты алатын болсам не болады? Мысалға, 1:8 деген қатынастың орнына мен 2:8 деген қатынасты алайын. Нақтылап айтқан кезде 2 грамм сутекке
8 грамм оттекті қосын. Реакция бойынша массалық қатынас 8-де 1 болғандықтан, алған массалар бойынша да 8-де 1 қатынаста реакция жүруі қажет. Реакция өз бабымен жүре береді. Бірақ та артық болып тұрған затымыз реакцияға қатыспай қалады. Біздің жағдайда сутегіміз артық болып тұр. Сонда 2 грамм сутектен 1 грамм сутегіміз артық болып шығады. Реакцияның нәтижесінде біз ойлаған судан бөлек 1 грамм сутегіміз артық болып қалады. Сонымен массалық қатынасты анықтау, мольдік массаны қолдану және массалық қатынасты ары қарай басқа есептерде қолдану сіздерге толықтай түсінікті деген ойдамын. Жақсы түсіну үшін тағы да бір реакцияның мысалын қарастырып жіберейік. Келесі мысал ретінде мыс пен күкіртті қарастырайық. Реакция нәтижесінде мыс сульфиді пайда болады. Реакцияны теңестіру қажеттілігі жоқ, себебі мыстың да, күкірттің де валенттіліктері 2-ге тең. Олай болса, біз массаларды қарастырайық. Реакцияға дейін, нақтылап айтқан кезде реагенттеріміз атом күйінде болып тұр. Олай болса, олардың массаларын жай ғана Менделеев кестесінен қарай саламыз. Қосымша есептеу қажет етпейді. Менделеев кестесі бойынша мыстың массасы жуық табалғанда 64-ге тең. Ал күкірттің массасы 32-ге тең. Алдыңғы реакциямен салыстырған кезде, бұл жердегі массалар өз күйінде қалады. Себебі, теңестіру кезінде мыстың алдында және күкірттің алдында 1 деген коэффициент тұр. 64-ті 1-ге және 32-ні 1-ге көбейтсек, өз күйінде қалады. Олай болса, келесі жұмсайтын затымыз ол массалық қатынасты анықтау. Массалық қатынасымыз 64-те 32-ге тең. Немесе оны қысқартатын болсақ, 2-де 1-ге тең болады. Сонда, химиялық зертханада біз осы реакцияны жасағымыз келетін болса, қанша күкіртті алатын болсақ, одан 2 есе көп мысты алуымыз қажет. Немесе керісінше, қанша мыс болатын болса, одан 2 есе аз күкірт болуы қажет. Тура осы қатынасты біз басқа есептерде қолдансақ болады. Мысалға айтарлық. Есеп бойынша бізде күкірттің массасы 10 граммға тең болсын. 10 грамм күкіртіміз толықтай реакцияға қатысу үшін қанша грамм мыс қажет болады деген сұрақ болсын. Онда қиын есептеулер жасамай-ақ, біздің массалық қатынасты қолдану арқылы оңай жолмен мыстың массасын анықтап алсақ болады. Бізде массалық қатынасымыз 2-де 1-ге тең. Жаңа ғана айтып кеткен болатынбыз, қанша күкірт болса, одан 2 есе көп мыс қажет болады. Олай болса, біздің күкіртіміздің массасы 10 граммға тең болса, онда мыстың массасы 2 есе көп 20 граммға тең болады. Сонда, 10 грамм күкіртіміз толықтай реакцияға қатысып кету үшін 20 грамм мысты қосуым қажет. Ал егер де мен шатасып 20 граммның орнына, мысалға айтарлық 22 грамм қосатын болатын болсам, онда реакция жүре береді. Бірақ та 2 грамм мысымыз артық қалып қалады. Реакцияның өнімінде бізде мыс сульфидінен бөлек 2 грамм таза мысымыз кездесетін болады. Осылай заттарымыз ластанбау үшін, нақтылап айтқан кезде өнімдеріміз ластанбау үшін, бастапқыдағы заттардың массаларын бір-біріне толықтай келтіру қажет. Осындай жағдайда да біз массалық қатынастарды қолдануымыз қажет болады. Сонымен балалар, бүгінгі сабақ сіздерге толықтай түсінікті деген ойдамын. Олай болса, әдеттегідей сіздермен болған химик Абылайхан, келесі сабақтарда көріскенше.